Конкурстық комиссияның шешіміне сәйкес Орал қаласы әкімінің орынбасары лауазымына Нарымбетов Бақытжан Хаберұлы тағайындалды. Бақытжан Нарымбетов 1986 жылы Орал қаласында дүниеге келген, білімі жоғары, 2007 жылы Әл-Фараби атындағы Қазақ ұлттық университетінің философия және саясаттану факультетінің түлегі. 2012 жылы Қазақстан Республикасы президентінің жанындағы мемлекеттік басқару академиясының мемлекеттік саясат ұлттық мектебінде білім алған, әлеуметтану ғылымдарының магистрі. Еңбек жолын 2007 жылы үкіметтік емес ұйымдарда бастады. 2013-2014 жылдары Орал қаласы әкім аппаратының бас инспекторы, Орал қаласы әкім аппаратының ақпараттық талдау жұмыстары және халықаралық ынтымақтастық бөлімі. 2014-2016 жылдар аралығында Орал қаласының ішкі саясат бөлімінің басшысы, кейін Батыс Қазақстан облысы әкім аппаратының стратегиялық даму бөлімінің бас инспекторы, облыс әкім аппаратының стратегиялық даму бөлімінің басшысы. 2017-2018 жылдары Батыс Қазақстан облысы ішкі саясат басқармасының басшысы. Ал 2018 жылдың наурызынан бүгінге дейін Қазақстан Республикасы қоғамдық даму министрлігі азаматтық қоғам істері комитеті төрағасының орынбасары қызметін атқарды.